Ал парламент сенатының төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев біркен ұлттар ұйымы бас хатшысының саяси мәселелер жөндегі көмекшісі Мирослав Енчіні қабылдады. Тағайындалуына орай дипломатты құттықтаған сенат спикері Енчінің біркен ұлттар ұйымы превентивтік дипломатия жөндегі аймақтық орталығының басшысы лауазымындағы жемісті қызметін атап өтті. Жаһандық қауіпсіздікті қамтамасыз етудегі Қазақстанның ерекше рөлін айтқан дипломат біркен ұлттар ұйымы бас хатшысы ядролық қарусыздану және оны таратпау үдерісі өрне қосқан үлесін жоғары бағалады. Біріккен ұлттар ұйымы қызметкерінің пікірінше, Азия құрлығындағы қауіпсіздікті қамтамасыз етуде Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары кеңесін шақыру бастамасы маңызды. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезін шақыру туралы Қазақстанның тағы бір бастамасын жоғары бағалаған мейман 5-ші съезге шақыруына орай Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының ризашылығын жеткізді.